Жоғары талғам мен ерекше талант иесі, немесе жай ғана сиқыршы. Сізбен біз рахаттана жейтін түрлі пішінді, хош иісті алуан тәттілер, шоколад жасаушының шексіз қиялының нәтижесі. Бүгін танысамыз, шоколадие деген кім? Білесіз бе, шоколад алғашында сұйық түрде қолданылған. Тек 17-ші ғасырда оны қатты пішінге келтіре алатын мамандар Францияда қалыптасты. Ең қызығы, шоколадиелердің көбісі ер адамдар. Елестетіп көріңізші, теңіз тұзы мен чили бұрышы, немесе кептірілген ет пен уылдырық қоспасы. Я, шоколад құрамында. Ерекше безендірудің өзі сізді бей жай қалдырмас анық. Бұл талғампаз шоколадиелердің қиялы мен еңбегі. Алтынай Қазақстанда өз брендін қалыптастырған шоколадие. Шоколад патшалығын ашқалы 4 жылдай уақыт болды. Очень часто бывало в Европе. Мен Еуропада көп болдым. Арнайы дүкендерді, шеберханаларды араладым. Нағыз шоколадты сол жақта көрдім деуге болады. Үнемі елге сыйлық алып келетінмін. Бір күні маған өзің осы іспен айналысып көрсеңші деген ұсыныс түсті. Ойланып қалдым. Неге байқап көрмеске? Бірден арнайы курстар іздей бастадым. Шоколад жайында жағымсыз ештеңе де айта алмайсың ғой. Бұл тәттіні жақсы көрмейтін адам жоқ шығар. Мен шоколад ие екенімді айтқанда бәрінің жүзінен қуаныш байқалады. Я, қуаныш сыйлайтын шоколадты дайындау үшін де шеберлік керек. Алтынайдың айтуынша шоколад асығыстықты ұнатпайды. Оны біз ойлағандай мұздатып қатырмайды. Пішінге келтірген соң 2 тәулік тұруы керек. Для того, чтобы получить готовый. Дайын өнім алу үшін алдымен оны жұмсарту керек. Мұны шоколадты кристалдау процесі деуге болады. Және жұмыс толықтай қолмен жасалады. Алдымен шоколадты ерітеміз. Қара шоколад 50-55 градуста ерітіледі. Кейіннен арнайы мәрмәр үстелде 27 градусқа дейін суытамыз. Ол үшін мынадай қалақшаны қолданамыз. Сосын шоколадты қайта ыдысқа салып ысытамыз. Қара шоколад 31-32 градусқа дейін жылу керек. Осындай жұмсарту процесінен кейін ғана шоколадты белгілі бір пішінге келтіреміз. Кәсіпкерге шикізат өнімдері арнайы Бельгия мен Франциядан әкелінеді. Әр шоколад түрі өзіндік температураны қажет етеді. Шоколадтың да өзіне ғана тән қасиеттері бар. Ол расында сенің көңіл күйіңді сезеді. Шоколад патшалық өнім ғой, сондықтан иілгіш емес. Оның адамның көңіл күйін көтеретіні бекер емес шығар. Бұл тәтті тағамның да жаны бар деуге болады. Елімізде таза шоколад өнімдерін қолдан жасау кәсібі әлі де аяққа тұра қойған жоқ. Алтынайдың қолынан шыққан ерекше өнімдер көпшілікті қызықтырмай қоймайды. Шебердің айтуынша, ең басты жеңіс те, жеміс те осы. Ең үлкен бақыт тұтынушылардың таңданысын байқап, алғысын алу шығар. Бұл ешқандай миллион мен тең келмейді. Миллион доллар.